Сәлеметсіздер ме, аяулы көрермендер, тыңдармандар, кішкентай баланың жауырыны жабысса не істеу керектігін білесіз бе? Балаңыздың жауырыны жабысып түнімен жылап, сізге ұйқы бермей мазалап жүрген жоқ па? Егер баланың жауырыны жабысса, бала шыңғырып жылап, ұйықтай алмайды. Мұндайда бұрынғы кездерде қолы епті әжелер ем жасап, баланың жабысқан жауырынын ажырататын болған. Әжелеріміздің айтуынша, бала денесіне жиналған сары су сығылмай денесіне тарап кетсе, бала ересек болғанда бойынан қолаңса иіс шығады немесе бойы дұрыс өсіп жетілмейді. Ендеше, әжеңіз қасыңызда болмаса, балаңыздың жауырыны жабысып мазасызданып жыласа, сіз не істер едіңіз? Олай болса, Мақсат медициналық орталығының директоры, көрнекті дәрігер Мақсат Әбдіқадырұлының кеңестеріне үңіліп, баланың жабысып қалған жауырынын қалай ашуды үйреніп алыңыз. Ерте емдеген жағдайда, ол бала жаңағындай алдыда ЗПР болатын, ЗРР болатын, болмаса балалардың церебралды сал ауруы болудың алдын алуға әбден мүмкіншілік бар. Сол себептен, құрметті көрермендер, қазір мен ресми баланы әкеліп, қалай жасау керек екенін көрсетем. Видеоны көріп, семьялық жағдайда не істеу керек екендігін көріп біліп алсаңыздар болады. Жауырыны жабысып қалған, жауырынның жабысқандығын қандай білеміз, әзір көрсетеміз. Сондықтан көріп алсаңыздар болады. Міне, алдыменен баланы екпеттетіп жатқызамыз. Баланы екпеттетіп жатқызамыз. Ой, балапан бақытты болады. Екпеттетіп жатқызғаннан кейін, міне, қарасаңыз, мынау омыртқаның томпайып шығарып тұрған міне неменесі. Ең бетіндегі қолға ұсталатын неменесі ғой, ұшы. Осыдан міне осылай белгілейміз. Сіздерге қолайлы болу үшін мынау енді жұлынға дейін, шондан неден жұлынға дейін. Ал енді, жауырын жабысты ма жоқ па дегенде, мына қолды бұлайынан бұлай ашып көреміз. Көрдіңіздер ме міне? Көздеріңіз көрініп тұр, міне жер ашылып тұр. Мынадан бұлай жабысып қалған. Ал мына жағын көреміз, міне. Мына жағын көреміз. Мына жағын көрген уақытта міне, көрдіңіз бе, мына жерге дейін ашылып тұр, мына жағы жабысып қалған. Сондықтан бұл бала жаңағыдай түнімен шырқырап, жылап ұйықтай алмайды. Мұндай жағдайда енді қазір ресми ем шараны бастаймыз. Бала жылауы мүмкін, бірақ емдеу өнімділігі сондай көрнекті болады. Жауырын жабысқан екен, ондай болса жауырын жабысуды қалай жауырын ашу керек екендігін сіздерге көрсетеміз. Алдыменен баланың мынандай қолын қайырып, мына жерге вензелін жағамыз. Қойдың құйрық майы болса да болады принципі. Біраз босату үшін осылай вензелінді не қолдың құйрық майын жағамыз. Жаққаннан кейін міне көрдіңіз ғой, мынаны былай өз еркіменен былай ашамыз. Екінші қолы. Потом сосын кейін отырғызамыз. Болды балапан, болды, отырғызамыз. Отырғызғаннан кейін және жалғасты мынандай. Артын түпсізін сен алдыда не бар? Бұлай міне. Бұны істеп болғаннан кейін баланың қолын көтереміз. Көтергенде мынадан көтеруге болмайды бұлай. Бұлай көтеретін болсақ, мына жердегі шынтақ буын шығып кетеді. Сол себептен біз баланың мына шынтақ буынынан ұстаймыз дағы, өз салмағыменен бұлай көтереміз. 2 минуттың төңірегінде. Мына қолды неге бұлай ұстаймыз? Бала қолыңыздан түсіп кетсе, страховка ұстап қалуға болады. Бұл міне шынтақтан ұстағанда семьялық жағдайда мамашалар өздері үй жағдайында істей беруге әбден мүмкін. Басқасын істеуге болмайды. Осындайдан істейміз, жатқызамыз. Жатқызғаннан кейін не істейміз? Мына оң қолды көре, сол қолды байқастырамыз. Өс. Сосын алмастырамыз қолды. Өс. Потом оң қол сол аяқ, сол қол оң аяқ. Өс. Қатты күшпен емес, жайлап тартамыз. Өс. Міне осында 3 рет қайталаймыз. Болды балам, болды.
Болды балам. Соны қайта отырғызамыз. Потом мынандай міне қолдан көтереміз. Шынтақ қолынан ұстаймыз. 1,5-2 минут. Бұны семьялы жағдай істеуге әбден болады. Міне көтереміз. Мысырға көшін бір қолыңыз астында болу керек. Балам баланы жатқызамыз, басынан ұстаймыз, өйткені басы столға тиіп зақымдар болуы мүмкін. Потом міне оң қолмен екі қолды айқастырамыз, өсесіз. Мұны семьялы жағдай істеуге болады. Өсесіз. Оң қол сол аяқ, сол қол оң аяқ. Міне бұлай өсесіз. Жауырыны жабысқан жағдайда жаңағы жауырын жабысуды қалай ашу керек екенін көрдіңіздер. Семьялы жағдайда тек қана ана нені шынтақтан ұстап көтеру жағдайын істесе болады. Онан кейін қолды айқастыру, аяқ пен қол екеуін айқастырып тартқан дегенде семьялы жағдайда істесе болады. Бірінші күн істегеннен кейін екі арада 2 күн тастап, екінші сеанс болады. Онан тағы 2 күннен кейін үшінші сеанс болады. Осы 3 сеанспенен негізі көптеген балалардың жаңағындай педиатрдегі оңалтудың алдыңғы емдері болған болып есептелінеді. Егер өте ауыр болған жағдайда мұндай процедураны 2-3 курсқа дейін созуға болады. Балалардың денсаулығы бірінші. Біздің каналға тіркелсеңіз, мұндай пайдалы кеңестерді үнемі тыңдап, нақтылы амалдарды көзіңізбен көре аласыз.